Армысыздар, назарларыңызда еліміздің егістік алқаптары мен жайылымдық жерлерінің басты жаңалықтарын баяндайтын агросектор бағдарламасы. Елімізде еттің экспорттық әлеуетін арттыру үшін нақты жұмыстар жасалуда. Осы орайда республикамыздың 10 облысында мал жембейтін құрылыс нысандары салынатын болады. Кешеннің қуаттылығы бір дегенде 3000 малды бордақылайтын болады. Бүгінгі таңда еліміз бойынша белсенді жұмыс жасап тұрған 14 бордақылау алаңы бар. Олардың ең ірісі, яғни 8600 мал басына арналғаны Оралда орналасқан. Бұнда сойылған сиыр еті кейін Ресейге экспортқа шығады. Қазагро холдингі алдағы уақытта аймақтарда осындай тағы 10 бордақылау алаңын ашуды көздеп отыр. Бұл ірі қара мал еті экспорт әлеуетін дамыту бағдарламасындағы соңғы кезеңдердің бірі. На сегодняшний день вообще 50-60%. Қазіргі таңда республика бойынша қажетті бордақылау алаңдарының 50-60% бар. Енді тағы 120 мың бас малға арналған орындар жетіспей тұр. Аталған алаңдарды біз алдағы уақытта ашуымыз керек. Та емкость, которую мы должны дополнительно создать. Осы мәселеге қатысты 25 жоба ұсынылған болатын. Жұмыс тобы олардың арасынан бәсекеге әлдеқайда қабілетті деген оны іріктеп алды. Басты талап, мал азығы өндірісіне қажет алаң мен заманауи кешен бой көтеретін 25 гектар жердің болуы. Бұған қоса, басымдық берілетін қарыз алушы компанияның қаржылық жағдайы да негізге алынады. Әсіресе қарыз көлемінің 30% мөлшерінде кепілдігі болу керек. Арнайы мамандардың есебінше бордақылау алаңы құрылысының өзіне 400 миллион теңге кетеді. В целом вот эти 400 миллионов в виде займа выдаются. Жалпы алғанда осы 400 миллион теңге қарыз есебінде беріледі. Кейін бордақылау алаңы оны соққан адамның жеке меншігінде болады. Бірақ нысан несие берушіде кепілдікте тұрады, яғни бізде. Ал аталмыш алаң қолданысқа берілген соң мемлекет агробизнес бағдарламасы аясында 50% мөлшерінде субсидия бөледі. Яғни 400 миллионның 200 миллионы қайтарылып, 200 миллионы қалады. 400 миллионов сразу 200 миллионов возвращает. И остается должен 200 миллионов теңге. Қазірдің өзінде Алматы және Қызылорда облыстарында екі бордақылау алаңының құрылысы басталып кетті. Ал оларды толық аяқтап қолданысқа беру ағымдағы жылдың 90 айына жоспарланып отыр. Жалпы айтар болсақ, бір мезгілде кемінде 3000 мал басын қамтамасыз ететін бордақылау алаңдарын салу бойынша Қазагро холдингі 2 миллиард теңге бөлді. Орташа статистикалық көрсеткішке ие әрбір қазақстандық жылына 70 килограмм ет және ет өнімдерін тұтынады. Елімізде жиі тұтынылатын азық-түліктердің қатарын ет, нан, кондитерлік тәттілер құраса, сүт, жұмыртқа, көкөніс және балыққа деген сұраныс керісінше аз. Қазақстан Республикасының ұлттық экономикалық министрлігінің статистикалық мәліметі бойынша 2014 жылы нан және жарма өнімдерін тұтыну көрсеткіші 126 килограммға өскен. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 2 килограммға артық. Ағымдағы жылы әрбір қазақстандық ет және ет өнімдерінің 70 килограммын тұтынған. Яғни бұл өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 1 килограммға артық. Ал сүт және сүт өнімдері тұтыну 2014 жылы орташа есеппен алғанда 225,5 килограммға дейін кеміген. 2013 жылы бұл көрсеткіш 228,5 килограммды құраған болатын. Сонымен қатар жұмыртқа 157 данаға дейін азайған. Бұл оның алдыңғы жылмен салыстырғанда 1000 данаға аз. Көкөніс көлемі 86,5, картоп 48,5 килограммға. Балық және теңіз өнімдерін тұтыну 11 килограммға төмендеген. Жеміс-жидек тұтыну көрсеткіші өзгеріссіз қалған. Яғни әрбір қазақстандық тұрғынға 61 килограммнан тең келеді. Қазақстанда сүт өнімдерін 200-ге жуық сүт өндіретін кәсіпорындар шығарады. Ал өндіріс орындарының жалпы қуаттылығы жылына 2 миллион тонна тауары алуға мүмкіндік береді. Олардың ішіндегі 25 қожалық ірі және орта кәсіпорындар категориясына жатады. Елімізде өндірілетін азық-түлік тауарларының 17%-на отандық сүт өнімдері қолданылады. 2014 жылы жалпы құны 180 миллиард 800 миллион теңгені құрайтын сүт өнімдері шығарылды. Сонымен қатар сүттің негізгі көлемі қазақстандық қосалқы жеке шаруа қожалықтарында өндіріледі. Нақтырақ айтқанда 4 миллионы, яғни 82%, ал қалған 903 мың тонна ауыл шаруашылық құрылымдарынан алынады. Агроөнеркәсіп кешеніндегі өнеркәсіп өндірісін дамытуға бағытталған шеберлік жоспар аясында 2020 жылға дейін 212 сүт қабылдау бекеттері ашылады. Олардың құрылыс жұмыстарына 683 миллион теңгені құрайтын инвестициялық субсидия беріледі. Бүгінгі айтарымыз осы. Сау болыңыздар.